Hey, сәлем достар, сен бүргімен ұрған қалам. Бүгін біз достар Minecraft тестерден өтетін боламыз. Естеріңде болса, дәл осындай видео алдында шыққан болатын, осы бір ай бұрын сияқты, егерде мен қателеспесем. Бүгін достар, біз тағы да тексеретін боламыз менің Minecraft білімімді. Мен ойымша қызықты болады деген ойдамын. Қазірден бастап лайктарыңызды басып жіберіңіздер, ана жазылыңдар, жазылмаған болсаңыздар, ал біз видеомызға кеттік. Достар, мында қызықты тест бар Minecraft-тан. Бұның атауы қандай мобсың дейді сен Minecraft-та. Қазір достар білетін боламыз мен Minecraft қандай моб екенмін. Маған шынымен де қызықты болып тұр. Как давно вы играете Minecraft? Қанша ойнайсың дейді Minecraft-ты? Да, біз дейтін достар уже неше жыл ойнап жатырмыз. Шын айтсам, мен дейтін 2011 ма 2010 жылдан бері білемін Minecraft-ты. Сол себепті мен Minecraft біліп отқаным уже 11 жыл болған бар, уже 10 жыл, 11 жыл. Ал мында несколько месяцев дейді, недель дейді, не играл дейді. Конечно, больше года, и больше года навасамыз, я профессиональный игрок навасамыз, давайте келесі сұраққа кеттік. Какой набор цветов из ниже перечисленных вам больше всего по душе дейді? Черный, синий, фиолетовый. О, мен сразу ойланбай біріншісіне жауап беремін, өйткені маған шынымен де қара түс ұнайды, маған шынымен де көк түс ұнайды, және фиолетовый түсте маған да ұнайды. Сол себепті осын таңдаймыз, ал кеттік ал. Что предпочтете дейді бізге? Лук и стрелы, яғни садақ, бомба, маленький ножик, меч дейді. Блин, қайсын таңдасам болады, мен ойланып тұрмын. Так, маған көбінесе шын айтсам мечпен шайқасқан ұнайды, сол үшін мен мечті таңдаймын. Более предпочитаемый вами блок дейді. Қандай блокты таңдайсың дейді, қандай блок саған ұнайды. Камень, угольная руда, дерево, земля, тропинка, шерсть дейді. Блин, ойлану керек, қазір мына жерде дерево, земля, тропинка. Так, ну давайте деревоны таңдайық. Ағаш блогымен мен көбінесе үй саламын, блин, маған ағаш. Бірінші айтсам, мына жерде мен даже білмеймін қайсын таңдайтынын, бірақ блять, деревоны таңдаймын, ал көреміз ал. Более предпочитаемый жанр книг дейді. Қандай кітаптар ұнатасыз дейді? Фантастика или фэнтези, детективы, приключения, сказки. Жалпы маған шын айтсам, әртүрлі жанрлар ұнайды. Кейбір кездерде маған фантастика ұнайды, кейбір кездерде детективтер ұнайды, кейбір кездерде приключения ұнайды. Бірақ қазір егерде маған қандай фильм қарайсың десе, білмеймін, шын айтсам, мен детектив қарайтын едім. Маған, бірақ хотя білмеймін, детектив маған көбінесе қалай айтсам білемін. Блин, достар, білмеймін қалай жауап беретін бұл сұраққа. Ну давайте приключения таңдайық, маған приключениялар көбінесе ұнайды. Сіздің сүйікті жануарыңыз. Ал давайте, достар, сүйікті жануарымызды таңдаймыз. Маған әрине, достар, домашний жануарлар ұнайды. Кошки, овечки, свиньи. А, жоқ. Овечки, свиньи деген не? Бірақ бұлардан таңдайтын болсақ, әрине, достар, мен домашнийларды таңдаймын. Кошки дейді, маған мысықтар ұнайды, сол себепті осын таңдаймыз. Ал көрейік, ал следующий вопрос. Қандай суперспособность болғанын қалайсың дейді. Окей, қазір достар, бұл сұраққа жауап береміз. Уметь телепортироваться дейді. Окей, телепортация дейтін достар ең жақсы суперспособностьтардың бірі сияқты, но емше тағы да бірақ көреміз. Очень быстро бегать, тез жүгіру. И мне не надо суперспособности, я мирный житель, ну разве что быть сверхмилым. Жоқ, бұны мен таңдамаймын. Уметь метко стрелять из лука. Нет. Давайте, достар, телепортацияны таңдайын. Өйткені, достар, менің ойымша мындай суперспособность болса, өте керемет болатын еді. Ойлап қараңызшы, достар, сіз любой жерден шыға аласыздар. Телепорт дейтін, яғни любой жерден шыға аласыздар. Менің ойымша бұл способность мен қалар едім. Так что мен осын таңдаймын. Егер де шын өмірде сондай суперспособность болса, онда ешқандай автобусқа да отырып керек емес еді, ешқандай таксиге, ақша бәрін эконом болатын еді. Любой жерге атып шығасың, мен сразу онда басқа елдерде зерттейтін еді, маған шынымен де қызықты болатын еді. Майнкрафтта қай жер саған ұнайды дейді, ал көреміз. Ад или эндер, там прикол дракон эти гасты, пещерки в горах или крепости, лес или джунгли, ферма или обычный дом. Шын айтсам, маған ферма и обычный дом ұнайды. Мен шын айтсам, ондай майнкрафтта, ну, саяхаттаған маған ұнайды әрине, бірақ мен ат ұнатпаймын, білмеймін не екен, маған аттың атмосферасы ұнамайды майнкрафтта, анда қап қараңғы. Эндер әлемінде тоже маған қатты ұнамайды. Пещера в горах или крепость, ну енді уже более менее маған арасында ұнайды ол, мен арасында пещераға түскен ұнатам. Лес или джунгли и загадочные таинства, маған ұнайды реально, лес или джунглиді жүрген маған ұнайды. Бірақ мен әрине, достар, ферма обычный дом таңдар едім, өйткені мен өзімнің фермамда жүріп, үй салып, үйде жүрген ұнатам мен майнкрафтта, сол себепті осыны таңдаймыз. Сонымен қатар лес или джунглиді тоже таңдауға болатын еді, бірақ жақсы, пока что давайте ферма и обычный жизнь. Сен дәл өзіңдей мобқа қандай қарым қатынастасың дейді. Мы верные союзники, мы охотим вместе, тогда готовы помочь дейді. Давайте, достар, біріншісін таңдайық. Они мои верные союзники, мы охотимся вместе, всегда готовы помочь друг другу. Бір-бірімізге көмектесеміз. Блин, әйтеуір соны таңдаймын, ал следующий вопрос енді. Ал достар, соңғы сұрақ. Қазір достар, сіздер менің қандай моб екенімді көретін боласыздар. Не тамақ жейсің дейді. Маған тамақ керек емес, мясо или рыбу, травка или водоросли, все подряд, даже мусор.
Ну, менде мында, короче, тандайтын алине, достар, мясо, мясо и рыба. Окей, давайте, достар. Оу! Мне, достар, ваш результат исушитель, дейт. Достар, мен исушитель мін. Неке білмейм, бірақ маған, достар, исушитель дейтін результатты берді. Достар, сіздердің результаттарыңыз қандай? Мен осы сайттың ссылкасын описанияда қалдырам. Сіздерді өтіп көріңіздер. Сіздер қандай моб екенсіздер? Маған қызықты. Комментария жазып кетіңдер, сосын қандай моб түсті сізге. Жақсы, достар, видео қысқаша болмау үшін бізге тағы бір тест өтетін боламыз. Мына жол, достар, мен ешқандай өзімнің қандай моб екенін тексермейтін боламын. Мына жол, достар, өзімнің білімімді тексеретін боламын. Жай ғана білімімді Майнкрафтта қалай жақсы біледі екенмін. Кеттік ал. Самый худший биом для спауна из этих, тандаймс. Ин жаман спаунды тандау керек бізге. Джунгли, равнина, темный лес, лес. Ну давайте, достар, джунгли тандайк. Мен вообще джунгли... Ой, темный лес екен. Блин, уже гати жвердік. Яқсы, ойланбай бастым, все, болды, енді ойланбай. Самый сильный моб из этих. Ведьма, чешуница, зомби. Ну конечно, ведьма. Дұрыс тандадық. Что трудно всего добыть из этого? Ең қиын табатын зат. Редстоун, алмаз, изумруд. Ну, конечно, изумруд. Жалпы, мен ойымша, изумруд дейтін өте сирек кездесетін сияқты, да? Мен ойымша, я, мен вот Майнкрафт күн сайын ойнаймын, и маған көбінесе алмаздар түседі изумрудтан гөрі. Ох, дұрыс таңдадым. Труднее из этого, дейді. Обсидиан, звезда Незера, дерево. Конечно, звезда Незера. Сколько способов для зачарования предмета на защиту? Начинается сам достар, был сурак, мен даже кишкене осын ойланып қалдым, блин, не екен, мен зачарованиями көп ойнаспаймын, сіздер өздеріңізді біледі шығарсыздар, Майнкрафтта сол себепті мен 10 таңдаймын. А жоқ, 4 екен, блин, а, қате, блин, жақсы, ештеңе етпес. Жалғастыра береміз. Как разозлить эндермена? Қалай эндерменді жындандыруға болады? Бросить ему сундук, подойти к нему, посмотреть в глаза. Ну, біз бұны білеміз. Бұл сұрақты, как тут не... кто тут нейтральный моб? Оцелот, крипер, паук. Әрине, ацелот. Ацелот емес пе, да? Или паук? Паук вроде нейтральный. Я дұрыс, я паук нейтральный. Как сделать заряженного крипера? Назвать его стронг, подзарядить зарядка телефон, бросить в него зачарованный грамма, вержить, трузибец в дождь. Мен ойымша, достар, үшінші сияқты. Я дұрыс, я. Что тут правда? Поборник будет бить других поборников, если назвать его Джонни. Обсидиан взрывается с помощью 100 блоков динамита. Кислота край наносит столько же урона, сколько и лава. У скелета и сушителя железный меч. Нельзя поставить блок выше точки 266. В крафте золотого яблока присутствует золотой слиток. Можно приручить и сушителя, обняв его. В общем, достар, был реально янглин срях сяхта у вас опростага. Сразу достар, и сушитель дал темс, обняв его дегендем. Нан дал темс, да. Мынандалып тұсаймын, золотой слиттерді салмайды золотой яблоко, золотой слиттерді салады, так что мына екеуіне баспаймыз. Нельзя поставить блок выше, блин, бұны мен уже білмеймін, неше блокерін ұтып қалдым вообще Майнкрафтта аспанға. У скелета и сушителя железный меч дегенге мен кішкене болсын сене аламын, или железный меч беспей ода. Мен ойымша, достар, у скелета и сушителя железный меч деген дұрыс сияқты. Давайте соны таңдап көрейік. Мен көп ойланғым келіп тұрған жоқ, тез-тез жауап бергім келіп тұр. Давайте осыны таңдаймыз. Эффекты... Ой, блин, а! Эффекты взрывают зрительность намного меньше, чем обычных. Блин, осы болып тұр ғой. Жақсы, бұл сұраққа көп ойланған жоқпын, так что ештеңе етпес. Давайте соңғы сұрақ. Нені аласыздар шахтаға? Так, криперов дейді, қуама, ол емес, ведро лавы, еду, кирку, факела, лопату. Факела, меч, кирку, еду, чуть-чуть блоков, ведро воды и зажигалку. Мен ойымша, достар, бұл сияқты. Факел, факела, меч, кирку, еду, чуть-чуть блоков и ведро воды и лопату. Броню тоже не забуду. Окей, осын тандайм. Я дұрыс, я осы. Какой ты майнкрафтер? Неплохо, ты средний майнкрафтер дейді. Достар, біз орташа майнкрафтеріміз. Біз тек қана 7 сұраққа дұрыс жауап бердік, 3 сұрақтан қателестік. Я, шын айтсам, достар, бағанағы 3 сұрақтан қателеспеуге де болатын еді. Бірақ, достар, маған, мен көп ойландығым келген жоқ, мен барлығына тез-тез жауап бергім келді, өйткені қазір видео түсіріп отқасын. Сол себепті мен қателескен заттар тек қана бұл зачарованиемен қателестім мен. Осы соңғы сұрақпен қателестім, 9-ші сұрақпен қателестім. Енді мен білетін болам, эффекті взрывных зелий длятся немного меньше, чем обычных. Окей, окей, все, оны білдім. Так, қандай қате болды мында? Так, зачарованиемен қате болды. Джунгли екен түсіндім. Темный лес екен түсіндім. Ең жаман спауынды ашатын затын. И все, болды. Қалған сұрақтардың бәрі дұрыс. Так что, достар, меніңше ондай қатты ондай қатты жаман іште болмаған сияқты. В общем, давайте, достар, осымен келесі кездесеміз. Сіздер де тексеріп көріңіздер өздеріңіздің білімдеріңізді Майнкрафтта. Ссылкасы бәрі описанияда болады. Бұл видеоға лайк басамыз, арнаға жазыламыз. Давайте, достар, кездескенше, сау болыңыздар.